Армысыз ардақты көрермен, эфирде жеті муза мәдени танымдық бағдарламасы. Студиямызда қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының режиссері Әлімбек Оразбеков. Әлімбек аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Аға, жалпы осы сахнамен, театр өнерімен, сондай бір тамаша тылсым өнермен қалай таныстыңыз? Ең тұңғыш қадамдарыңыз? Мұны мектеп басынан, мектепте жүргенде мен мынау үйірмелерге көп қатыстым. Әсіресе ең басында мен би үйірмесіне қатыстым. Сонда бір орыс апайымыз болды. Үлкен қаладан келген. Ол кезде Алматы емес, Москва жақтан келген. Сол кісі кішігірім үйірмелер ашып, соған қатысып жүрдім. Одан кейін жаңағы музыкалық аспаптар болды. Үрмелі аспаптар, труба. Ол кезде де кішкене сол жерде мектепте жүріп, мектеп қабырғасында жүріп ойнай бастадым. Содан ақыры сол үйірмеге қатысып жүріп, Алматыда бір үлкен немене болды. Бальный билер арқылы конкурс жүрді де, сол жерден кәдімгідей мен жүлделі орын алдым. Сол жерде жүрген кезде алғаш ана кімдердің Гүлдер деген ансамбль болған. Кей қыздар шыққан, вот солардың қыздары. Олармен танысып, олар жаңа менің өнерімді көріп, солар жаңа биге шақырды. Ол кезде мен 10 жыл оқып жүрген. Бітіре салысымен, кел, бауырым, сенде өнерің бар екен, осында кел деген соң, сол оқып бітіре салысымен барған ғой. Тұяқова деген үлкен мұғалімімз бар екен, ұстаз. Гүлдер ансамблінің қыздарымен таныстым. Ол кезде олардың дүркіреп тұрған кезі болатын, сол бауырым. Оқу бітіре салысымен мұнда кел, бізге еркектер екен қажет деп. Сол балетке, балет емес енді анау, ол кезде эстрадалық студия болған, үйірме. Соған келген болдым, бірақ оны мен Қазақстанның халық әртісі профессор Рабиға Мұқаевна Қаныбаева деген апайымыз көріп, ол кісі айтты, бағалам, сен өнерге кел, сен консерваторияға кел деп. Ол жерін сені армия алмайды, әскерге алмайды дегеннен кейін сол университетке бардық қой, содан сол консерваторияға түсіп кеттім. Бұл енді сол өнер жырым неліктен басталды десе, содан болу керек. Енді оның үстіне анамыз жас кезінде кішкене ән салған екен, кішкене би билеген екен, соны енді сұрақ қойған кезде кей кезде қайдан бұның бәрі келді деген кезде сол анамызда кішкене осындай бір өнерге жақын болған екен адам. Бала кезден ақ көргеніңіз де осы. Қызығушылығыңыз ерте оянған екен. Ал оның ішінде театр, оның ішінде режиссура. Кейіннен ақ осындай мамандыққа пісіп жетілдіңіз. Осы жолда бір ағалық нағыз шынайы осы жолда сіздің ұстазыңыз болған адамды айта аласыз ба? Әрине, бұл енді мен енді консерваторияға түстім, онда театр факультеті, актер бөлімі. Онда менде бір мықты мұғалімдер болды әрине. Қазір марқұм болып кеткен сырғалық әртісі Шолпан Исабековна Жандарбекова мұғалім ұстазым болды, ол қайтыс болып кетті марқұм. Содан кейін Татьяна Касымовна Наурызбаева деген мұғалім болды. Енді ол ерекше бір жақсы көретін, өзімнің мінезіме сай, өзімнің тәрбиеме сай. Ол кісі жаңадан сол Москванадан оқуын бітіріп келіп бізге алғаш сабақ бере бастады. Ол сол кісіден мен өте көп алдым. Ол кісінің тіпті тәжірибесі өте мол еді. Ол кісі тек қана актерлік шеберлік қана үйреткен жоқ, жалпы адам болуды үйретті, жалпы музыканы тыңдауды, жалпы әдебиетке өте көп көңіл бөлуді, тыңнан, тереңнен оқуды. Мысалға Абай шығармаларын, Пушкин, Лермонтов, болмаса жаңа Шекспир шерлердің бәрін оқуға сол кісі баулуды. Жалпы тәрбиеледі дейсіз ғой. Жалпы тәрбиеледі. Спектакль театр өнерінің туындысы. Осы заманғы театрда қоюшы режиссер басшылығы арқылы театр ұжымындағы актерлер суретші композитор күшімен жүзеге асырылады. Спектакльді әзірлеп қою процесі ең әуелі қалың көрермендер қауымының рухани талабы мен эстетикалық талғамына және театр ұжымының шығармашылық мүмкіншілігімен ұстанған мақсат мұратына орай пьесаны таңдау жұмысынан басталады. Осыдан кейін пьесаны сахнаға қоюшы режиссердің актерлермен жұмыс істеуі, болашақ сахналық туындыға қажетті декорация жасау, жиһаздар мен музыкалық шығармамен эмоциялық жағынан байытып, көркемдеу ісімен айналысатын театр суретшісі, композитор, балетмейстер, дирижер сынды шығармашылық қызметкерлермен тығыз байланыста жұмыс істеу процесі де қатар жүргізіліп отырады. Спектакль алғашқы сәттен ақ театр сахнасына қоюға таңдалып алынған пьеса мазмұнын айқындайтын идеялық түпкі ой мақсатқа негізделеді.
сахналық туындылар жанрына қарай драматикалық және музыкалық спектакльдерге бөлінеді. Мысалы, драматикалық спектакльдің негізі пьеса болса, музыкалық спектакль опера либреттосы немесе балет сценарийіне құралады. Театр шығармашылығының ерекшелігіне байланысты әрбір спектакль қаншама алдын ала ұқыпты дайындалғанымен, ол бір-біріне ұқсамайтын әрі қайталанбас сахналық туынды болып қалады. Ағайын, қашанда әртістер, өзім әртістер ретінде де менің де бір ойым шығар, жалпы әртістер режиссерларға бір қызығушылығы бар. Неге десеңіз, режиссерлардың басқа суретшілерге, еркін суретшілерге қарағанда толығымен еркіндігі бар. Олар қашанда ізденіс үстінде, қашанда жұмыс үстінде, және де жалпы еліміздің кез келген театрға барып, өзінің жұмысын атқара алады. Демек, кез келген театрға барып, қойылым қоя алады. Осыған қалай қарайсыз? Режиссер деген тұрақты жұмыс па, жоқ әлде белгілі бір театрға байланған болу керек пе, жоқ әлде бұл кісінің қолында шынымен де бір еркіндік болу керек пе? Жалпы айтқан кезде, театрда көп тұрақтап қалған режиссерлар шамалы. Мысалы, мына япондықтар айтатын көрінеді ғой. Бір жерде 5 жылдан артық істеуге болмайды деп. Бірақ енді өнерге қатысы жоқ шығар. Енді мысалы, біздің ең ұстаз ретінде, аға ретінде ұстанып жүрген Әзірбайжан Мәмбетов ағамыз мысалы театрда көп істеді. Ал бірақ үлкен қолтаңбасын қалдырды. Қаншама мектеп, қаншама өнер иелері одан үлкен сабақ алды, дәріс алды. Сол сияқты мысалға Тавстанову алайық, оның үлкен Ленинградтағы Большой театр БДТ болған, қазір енді Тавстанову атында болып кетті. Ол кісі де бұл бір театрда өте көп істеген адам. Әрине актерларға да актерлардың жан дүниесі, оның шеберлігін білу, әрбір қойылым қойарда оның шамы шарқын білу, ол өте қажет нәрсе. Сондықтан жаңа актер режиссердің бір театрда біраз істегенінде дұрыс деп ойлаймын. Ал екінші жағынан өте күрделі сұрақ. Екінші жағынан қалыптасып қаласың ба, үйреніп қаласың, өзіңнің мүмкіндік тексеру үшін болмаса өзіңнің өсу жолындағы бір әрекет таза тың шешім қабылдау үшін де басқа театрға бару керек пе деп қаласың кей кезде. Басқа жаңа театрлармен, жаңа актерлармен үндесіп жұмыс істеген кезде өзіңнің кейінгі қойған дүниелеріңе алыстан болжауға болады. Қайтып өзіңе қарауға болады сырттан. Басқа театрлармен салыстырып еңбек еткенде қажет пе деп боламын. Жалпы енді шетелдің практикаларына қарасақ, олар бір жерде көп тұрмайды ғой. Иә, олар әр жерде, әр тіпті мемлекетте мемлекет асылды. Оларға тілде кедергі жасамайды. Рас. Соған қарағанда режиссердің бір жерде көп байланып қалуда онша дұрыстыққа апармайды деп ойлаймын. Жаңа өзіңіз айттыңыз, Еуропадағы режиссерларға ешқандай кедергі жоқ, елден елге тіпті көршілес елдерге барып спектакль қоюға, туындыларын жасауға, оған тілде ешқандай кедергі жасамайды. Демек, қазіргі таңда театрлардың, қойылымдардың шешімдері олардың жаңарғаны, олардың жетіп пісілгені соншалық тіпті белгілі бір тілдің қажеттілігі де жоқ қой. Әртүрлі шешімдер болады. Әртүрлі жа пластикалық дейді, суретшінің көмегімен болмаса музыканың көмегімен қойылған шешім. Сіз осындай өзіңіз жаңа-жаңа шешімдерге қалай қарайсыз? Мәселен, қазіргі таңда театрдың ең бір дамыған тармақтары өте көп. Үндемейтін театр болады, мылқаулардың театры болады, соқырлардың да театры болады, тіпті бишілердің де театры болады. Осындай әртүрлі тармақтарға қалай қарайсыз? Жоқ әлде классикалық театр классикалық болып қалу керек пе? Бұл да күрделі сұрақ. Әрине, режиссер болғаннан кейін жан-жақты болғанды қалайсың. Біздің анау көрермендердің жалпы контингент бізде жастар ғой. Сондықтан жастарыңды көңілін тапқың келеді. Сондықтан мынау ізденіп бір жерде айналып тұрып қалмай, басқа да бір жолдар іздегің келеді. Тың жол шешім тапқың келеді. Бірақ ол терең болмай қалуы мүмкін кей кезде. Мысалы, мен кейбір спектакльдерді қоямын. Кейіннен бір айналып қарағанда оның оншалықты терең емес екен ау деп ойлап қалам. Жалпы бұл жеңілдікке көп мән беріп жүрген бе деп ойлап қалам. Енді оның форма дейді, мысалға ішкі жан дүние мен сыртқы пішін екеуі сәйкес болу керек. Көбіне көп режиссерлер жаңағы сыртқы пішін іздеп кетеді де мазмұн жоғалып кетеді. Ал мазмұн бар жерде пішін болмай қалады да, ол кәдімгі бұрынғы өзіміздің төселген сары жолға түсіп аламыз. Ал енді осы пішін мен форма мен ішкі жан дүниені, болмаса мазмұны мен сыртқы пішінді қоса алып жүру, ол енді режиссердің режиссеріме деп ойлап қаламын кей кезде. Бір мұғалім айтып еді маған, спектакльдер бар дейді.
алақ жұлақ сахнада фонтандатылады, сахнада жарық та бар, сахнада құдай ау сальто жасап кетеді, актерлер аспанға атып кетеді, сондай бір керемет деп. Ол адам одан сүйсіне таң қаласың дейді. Ал енді кейбір спектакльдер бар дейді. Тіпті ондай жаңағыдай өрті де жоқ, жаңағыдай секірмейді, аспанға да шапшылмайды. Бірақ ол спектакльде орнынан тұра алмай қаласың. Екеуі де жақсы. Екеуі де. Біріншісінде мысалға ол формаға көп мән берілген. Ол кезде жаңағы жарық-жұрыққа, бүгінгі жаңалыққа, бүгінгі техниканың бәрін қосып тұрып жасаған болады, бірақ кей кезде терең болмай алады. Ал ештеңесі жоқ, таза актерлық ойынымен, бірақ терең ойды қозғайтын спектакльдер болады. Ол кезде тіпті адам мәңгіріп орнынан тұра алмай қалады дейді. Мына екінші жағы маған жақындау осы екінші тәсілі. Режиссерлік өнер немесе режиссура белгілі бір көркем идеялық ойға құрылған біртұтас ойын-сауық туындысын жасау өнері. Режиссер өзінің ой қиялы мен пьесаны не болмаса сценарийді, опера не балетті таңдап, түсіндіре отырып, спектакльге қатысушылардың шығармашылық еңбегін эстетикалық тұрғыдан біріктіреді. Сөйтіп туындының идеялық мазмұнын, оның жанры мен сыртқы пішінін ашумен бірге сахна кеңістігін игеру жолдарын, ырғағы мен мизансценасын белгілейді. Бұған қоса қажетті жағдайда арена мен эстраданы пайдалану мүмкіншілігін, кейіпкердің мінез кейпін айқындайды. Режиссер артистер шығармашылығын декорация, костюм, музыка, дыбыс пен жарық беру құрамаларын пайдалану, кинода оператор жұмысын осы сияқты еңбектің барлық компоненттерін өзара қабыстыра отырып ұйымдастырады. Бұған бір ыңғайлы жанр деген сөз бар емес пе? Көбіне осындай театрлық фестивальдерінде мүлде бір-біріне жанрмен де, жаңағы материалмен де, тіпті әртістердің жұмыстарымен де, театрдың деңгейімен де сәйкес келмейтін қойылымдар бір-бірімен бір жарысқа түсе тұрады. Сонда осындай дүниеде мүмкін әлі де болашақта келеді деп ойлаймыз, деп үміттенеміз. Фестивальдерде келіп белгілі бір қойылымдар белгілі бір жанрға бөлінсе. Мәселен, Россияда Чехов фестивалі деген сияқты. Бұл алда болады деп ойлаймыз. Бұл да біздің бір үмітіміз ғой. Ал тағы да бір айтарым, жалпы режиссерлар қауымы, бұл мырзалар осы жолға біразы дейікші, біразы осы жолға актерлік жолдан келген. Демек, сахнамен тұңғыш актер ретінде танысқан. Өзіңізде солайсыз. Арманыңызда актер ретінде орындалған рөлдеріңіз толық па? Жоқ әлде әттеген бір рөлді ойнай алмай кеттім дейсіз бе? Актер болғанға шіркін не жетсін? Оны режиссер болғаннан кейін сол актердің мамандықтың қандай маңызды екенін режиссер болғанда ғана түсінесің. Мысалы, өзім режиссер болмай тұра 10 жылдан астам актер ретінде жұмыс істедім. Соның қадірін әлі мен түсініп болған жоқпын. Бұл ойнап, әрине ол кезде де алдыңғы қатар актер болдым. Көбіне репертуарда менің арқамда болды. Дегенмен де осы ойнадым, бәрін бітірдім деп айта алмаймын. Әлде де кей кезде ойлап қалам сахнаға шығып, шіркін ай, ойнап кетсем бе екен, өзің бір ойнап көрсем бе деп. Бір жағынан актер өз рөліне ғана жауап береді ғой. Ал режиссер бүкіл актерлердің ойына, жалпы свет, жалпы дүниеге жауап береді. Сондықтан оның режиссердің бұл жерде атқаратын жұмысы өте көп. Бірақ актерлық мамандыққа жетер ештеңе жоқ па деп ойлаймын. Ал енді тағы да бір айта кетпеске болмас, қазіргі таңда сіздің жұмыс істеп жатқаныңыз Арлиан қызы туралы қойылым, демек Жанна Дарк туралы қойылым. Мен қателеспесем, сіз осы қойылымға біраз уақыт келдіңіз. Және сахналан қазір оның сахналып жатқаны сіздің бір мүмкін бір арманыңыздың орындалған сәті де шығар. Осы туралы айта кетсеңіз, бұл біз үшін, көрермендер үшін өте қызық болады деп ойлаймын. Бұл жалпы адамның ішкі бостандығы жайлы. Бізде болады, мысалға сыртта бәріміз боспыз, демократия деп жүреміз, да. Деп жүреміз де, бірақ мынау ішкі бостандық. Ішкі адам баласына тән кейбір үлкен-үлкен дүниелерді айтады. Астарлап болсын мына жерде. Бұл әрине мені өте толғандыратын тақырып, өзің жан дүниемен сайлау, кішкене жақын дүние болған саналып отыр. Әйтпесе Шекспирдің кез келген дүниесін алып қоюға болады. Әрине. Кейбір тақырыптарды, мысалға Королев болмаса Макбет, оның өз қоятын режиссерлері болады әр нәрсе. Ал мына тақырып маған мені өте қызықтырды. Бұнда жаңағы актерлардың бар шеберліктері ашылады. Актердің, актрисаның. Сосын мұндағы рөлдер
әрқилы, өте ашық жазылған, өте ыңғайлы жазылған. Айтатын ойда керемет. Алла Тағаланың сөзімен қосып отырып, адамның адам екенін. Мысал ғана Горкийді айтады, Чеховты айтады ғой. Адам, ең бірінші адам. Самылан бұл человеком деп мысалы. Бұнда да адамның байлығын, адамның ішкі бостандығын туралы айтады. Жалпы бұл тақырып өте жаңа классика сияқты ауқымы кең, көп нәрселерді қозғауға болады. Мысалы, жаңа бір кішкентай қыздың өзінің отанына деген сүйіспеншілігі, еліне, жеріне деген сүйіспеншілігі, оның былай қарасақ тіпті патриоттық бір сезімдерді оятатын дүниелер бар. Бұғалды әрине мұны мені өте өзімді өте толғандырып, ойландырып жүрген дүние. Көбіне осыны қойсам деп мен біраз дайындықтан өтіп едім. Ал өте қазіргі мынау Қалибек Қуанышбаев театрындағы актерлар мысалға өте белсенді актер. Өте екінің бірі талантты, дарынды, ұжым сондай бір-бірімен өте жақсы. Тек қана өз жұмысын біледі, басқа іштермен араласпайтын өте бір құрметті жұп. Мына осындай дүниелерді осындай тұрпаймен қойған дұрыс деп ойлаймын. Сондықтан да осы көп жерде менің өзім көңілімнен шығып жатыр деген ойдамын. Қандай да болса бастамаңыздағы сәттілік тілейміз. Премьералар көбейе берсін қашанда. Көрерменнің ризашылығынан браво, браво деген айғай шулар ешқашан таусылмасын деген келеді аға. Уақыт тауып бізге келгеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының режиссері, Қазақ ұлттық өнер университетінің аға оқытушысы Әлімбек Оразбеков. Сау болыңыздар.